Ассалаумағалейкум, ардақты ағайын, армысыздар, қадірменді көрермен. Назарларыңызда Емен жарқын бағдарламасының кезекті саны. Студиямыздың бүгінгі қадірменді қонағы белгілі жазушы, халықаралық Алаш әдеби сыйлығының және құрмет орденінің иегері, Алматы облысының және Жамбыл ауданының құрметті азаматы Жанат Ахмади. Аға, арнамызға қош келдіңіз. Мынау жазушы Жанат Ахмади әдебиетке әйгілі жазушы Шыңғыс Айтматовтың таныстыруымен келді және бірден романмен келді деген әңгіме бар. Осы әңгіме қаншалықты рас? 82 жылы қазір Шыңғыс Айтматовтың өзінің қол қойып берген қағазын ала келдім осы жерге. 82 жылы мынау басында мен өз Жаңақорған ауданына бір 15 жылға мына шекаралық районда жүруге тыйым салынып, 72 жылы сол бір Келінтөбе деген сапқозы бар Қызылорданың Жаңақорған ауданы. Сол жерге 15 жылға мен бір жер аударылып барған жағдайым бар еді. Содан 82 жылы Шыңғыс Айтматовқа барайын деп, өйткені мына романды жазып болғасаң, енді бұл жазушылар одағын ешкім танымайтын болғасаң, ол көктен түскендей болып мына жерге жетіп келгенменен деген сияқты енді жоспар ғой енді өмірлік. Соң жұма күні таңертең түсіп қалған екен пойыздан, қысқы сессия кез екен, қонақ үйлердің бірде біреуі бос емес, сол жұма, сенбі, жексенбі күні вокзалда отырып, сол дүйсенбі күні зорға кіріп ол кісіге осындай мен бір роман жазып бітірген едім. Жазушылар одағын ешкім танымаймын ғой мен енді, осыған бір қайран болама деп, қана ондай болса бір оқып жіберші бір екі бетін дегеннен кейін, мен енді жатқа оқысам болама десем, қара сөзді прозаны қандай жатқа оқисың дейді. Оған мен сіздің Жәмила повесіңізден де тарауларды қырғыз тілінде жатқа білем, өзім романдарымды да жатқа білетін жағдайым бар. Қазы билердің әлгі бейнелі шешендік сөздері ойға қалып қалған деп. Қанандай болса айтып жіберсі дегеннен кейін Дүрбелең романынан енді бұл өзі Қытайдағы әлгі Шығыс Түркістан Республикасының құрылуы жөнінде жазылған роман ғой. Сол Қытайдағы қазақтардың жаңа халықты жинап отырып, ана соғысқа адам берейік, қатысайық деген негізде жасы 80-нен асқан Тайлақбай деген қазы кісі қазақтың қызын Қытай алып қашып кеткен, соған байланысты мынандай сөйлемдер бар еді. Ана жаман тоғышар мамозының бір білгенін сен қазақ өз ішіңнен оң біліп отырсың, бірақ амалың не? Күні туған күдірістің әзірет әлдей күші бар деген. Күдері болсаң шыдарсың, күмілік болсаң күйтіктеумен Қытайдың гоминданның шылауына шығарсың. Ел сейкетіп серке қойған соң серкеш дауын бітірмесең кімге серт? Анаң сүтін ақтамай адаспақсаң кімге серт? Жоқ, олай болмас, бола қоймас жарандар. Алыс жол атты сынайды, ауыр жол ерді сынайды. Өмірдің сынына қандай жігіт шыдайды деген, қанша ауыр болса да ауытқымай бақ. Ел иесі деген соң сүйекке бастырған таңбалы өлімен, құнсыз өлімен өлмей, ең болмаса мінсіз өлімен өл. Барыңа мақұл болмай, арыңа мақұл болсаң ғана сонда ғана өтейсің халығыңның қарызын, дей келіп бір тоқтады. Сөзінің екінші басқышын содан соң жалғап, сонау құба құрым қалмақ заманынан бері қазақ сенің жақсылық көрген жерің жоқ. Жеңсең тасымаған, жеңілсең жасымаған қазақ деген шын ер халқың бар еді. Ереймен елің, берен белің бар еді. Қайранда қалған балықтай қазағыңнан бөлініп осы бір өңірде барса келмес аралы болып қалғаныңда сол кешегі көрген ақтабан шұбырындықтың әлегі екен. Қанандай болса Жәмиладан бір айтып жібересің бе деп қалды. Қырғыздардың ішінде болған бендей жоқ болмаған едім, бірақ оқып жүріп ойыма түсіп қалғанда. Басынан бастап айтайын дедім. Әрдайым жолға шығарда мен осыл қабырғадағы тұрған жөнекей елде жағаштың алдына келіп, суреттің алдына келіп тұрамын. Бұл суретті қарап жолыма ақ тілек бата алған өңді көпке шейін көз айырбай тіктейм. Міне ертең де айылға жөнеймін. Бұл айылдан туғандарым келгенде бұл суретті бетін далдалап қалқалап қоямын. Анша елі жасырғандай емнесі бар. Ұятты бұ деп қоқыс ойыңарға кетіп жүрмесін. Жоқ, бұл суреттің ешқандай ықсы жәйделі жоқ. Бетіне тартылған жер қандай жөнекей болса, сурет өзі де ошондой жөнекей. Суреттің ішкі тереңінде күзгі асмандың ала бір көк шет жақасы,
Шамал бірен-саран бұлттарды бір жаққа бет алдырып, алыста қылтиған шоқыларды жандатып айдап бара жатады. Андан бергі көріністе сары тала, кең өзен, шет-шетте шилер ықташып, жауын шашыннан кейінгі топырағы борпаң тобырсып қарайған жолда қатар басқан екі жолаушының ізі тегінден бері қарай шұбайды. Ондай болса деп бір хат жазды да Қалтай Мұхамеджановқа хат жазып берді. Ол 82-ші жылы еді. Оның кейін енді менің мына шекаралық аймаққа үш күннен артық сол аудан көлемінен шығуыма болмайды. Сол енді участковый милицияның тізімінде боламын. Сонан 87-ші жылдарға дейін тағы кешігіп жүріп қалдым жаңа хат қолымда. Әкелуге мұршам болмай. Сонан 87-ші жылдары келіп осы Алматыға Есенғали Раушанов деген белгілі ақынымыз бар. Сол Келінтөбеде 9-шы класс оқығаннан бастап мен сол ауылда бірге болдық, мені жағаттап жүруші еді өзі. Соған әкеп қолжазбаны көрсетіп ем, ол кімге апарды? Қабдеш Жұмәлі деген үлкен жазушымызға апарды. Қабдеш Жұмәлі оқып шығып, Есенғалиді құттықтап, мені құттықтап. Сонымен сол жазушылардың проза кеңесі талқыладағы жоғары бағалап, сол кітап 90-шы жылы басылып кетті, бірінші шығармам осы. Сен атаға алғашқы романыңызды жазуға қашан отырдыңыз және ондағы мынау көтерілген мәселелерді, сол тақырыпты таңдауыңызға не себеп болды? Бұл шығарманы сол мына 72-ші жылы сол Жаңақорған ауданы Келінтөбе совхозына барғаннан кейін 76-ші жылы қолға ала бастадым бұл кітапты. Енді бұған мен енді жастау келгенмін 18-19 жасымда, бірақ менің ауылым әкем Ахмади деген кісі 20 жылдай зәңгі болған рулы елге, жаңа айтып отырған Тайлақбай қазы деген әкеміздің ағасы болады. Мына Дүрбелең шырғалаң романында Керімбек деген басты кейіпкер бар, ол әкем туған ағасы. Осы соғыс, сол Әкбір Сейіттің соғысына осы күш салған, жасымнан құлағымда бір әңгіме болсын, соның негізін қалап жазып келіп, енді Алматыға келгеннен кейін 76-шы жылы, 87-шы жылы мына жақта Қытайда шыққан тарихи кітаптар бар екен, соларға қарап отырып толықтырып, сол осындай жағдайменен сол кітап шығып кетті. Алла разы болсын. Мынау енді әдебиетшілердің арасында Жанат Ахмадидің қасында 10 минут болсаң, 10 мақалы үйреніп аласың деген бір сөз бар. Бұның төркіні қайда жатыр? Әлде бір ауыз әдебиетіне бала кезіңізден жақын болдыңыз ба? Енді сөзге құштар болдым, әкелеріміз қымыз ішіп отырып, әлгі ел ағалары болғандықтан шешендік сөздерді көп айтып отыратын. Мәселен, мен сол өз елі жұртымда 20 жасқа жақындағанша жинаған мақал мәтелдерімді Қазақстанға өтіп келгенде сол бойда сақтап келдім ойымда. Қазақстанға келгенде Семей облысының Ақсуат ауданына келіп, ол жерде 1-2 жыл тұрған кезде ол елдің мақал-мәтелдер, естіген мақал-мәтелдер көкейімде жиналды. Кейбіреуін жазып алып. Оның қапалға келгенде, сол ана Семей облысынан естігенін алып кеп, Талдықорған өңірінде жүргенде, осы жақтағы мақал-мәтелдерді жинақтап жүріп, Қызылордаға алып бардым. Қызылордадағы сыр елі, жыр елі дейді, әңгімешіл мақалы көп болады. Ол жақтан естіген мақал мәтелдерді жинақтап жүріп, төкпей шашпай осы Алматыға алып келдім, мына кітаптарға кіргізіп жатырмын. Ол негіз осы. Жалпы мынау шығармасын жазуға отырған жазушының азабы бөлекше ғой енді. Оның мынау тақырыпты таңдауы бар, оқиғаның желісін, соның ішіндегі штрихтар таңдаудың өзі бір азап. Және енді соны мынау бір өзін мынау неге орындыққа таңып, үстелге таңып, оны бір саусағын қажап, оны жазып бітірудің өзі тағы бір ауыртпалық. Бұлардың бәрі үлкен жазушыдан үлкен бір сабырлылықты қажет етеді. Сіз қалай жазасыз, мысалы, қалай жазыңыз? Бұл енді басыңды байламайынша үлкен роман, қалың кітаптар жазылмайды ғой. Сол бір жарым жылға, екі жылға жоспарлап алып бір романды, содан кейін мына үстелдің сирағына өзіңізді байлаған іспетті болуыңыз керек қой. Тіп былайша айтқанда өзіңізді жазалап соттау ретінде соған бас тігу керек. Өйтпейінше сол кітап біткенше ешқайда қозғалмай, тойып ояна мынау дегенге де бұрылмастан сөйтіп отырып жазбаса, ол желісі үзіліп қалса, ертеңінде қайтадан орнына келмей жатады. Осындай ғой. Ол енді жаңағы бұл мысалы бір
бір жаққа барып 4-5 сағатқа барып келудің өзі сізді бір 4-5 күнге жаңағы жазудан бір шеттетіп тастауы мүмкін. Солай болып отырады. Желісінен үзіліп қаласыз, ана ойыңыз бөлініп кетеді, содан кейін өзіңіз де ана жерден шыққыңыз келмейді. Енді шығарма жазғанда мен енді қазы билердің шешендік сөздерін қолданамын, сол өз жетелеп отырады да өте жақсы көңіл күйде отырамын. Жаңағы енді былай айтқанда өзім жаман орындығым ханның тағына бергісіз болып тұрады шығарма жазып отырғанда. Бәрекелді, иә. Енді мынау кезінде мысалы жаңа мақал дегеннен шығады ғой. Кезінде сіз хабар арнасындағы мына мың бір мақал деген бағдарламаға бірнеше рет қатыстыңыз және сол бірнеше рет жаңағы бас жүлдені жеңіп алғаныңызды білеміз. Сол жүлделер сізге қалай тиді мысалы? Рахман деген азамат басқаратын еді. Ең алғаш сол жеңіс деген бір кеншек пен тағы біреу ұмытып қалдым. Үш адам қатар тұрдықтағы сол ана ненен мақал мәтелдер болғаннан кейін ең алдымен басам ғой қорықпай. Сонан кейін жаңағы мақалдың түрлері, мәселен, аналар ойланып бір мақал айтып болғанша мен екіншісін айтамын. Мысалға айтқанда, ойсыздар өркөкірек келеді, жақсы шындық жаман жаладан соққы көреді. Зорлық есіктен кірсе, әділет терезеден шығады, зомбылықпен көркейген қарғыстан күйрейді, не көш алмастай байудан өзгені ойламайды, не қызмет лауазымын жоғарылдаудан бас өзгені көздемейтін адам дізген ниет болмайды, арамзаның арқанымен құдыққа түссең түбінде шірейсің, аспандағы құсты ұятқа қалдыратын жердегі жем деген сияқты осындай нәрселерді үймелетіп айтып бергені әрине енді бірінші орынды беріп жатыр, бірақ ана көрініске қоятын бір алматы кілем бар екен осы шағындау енді. Оны ешкімге бермеу керек екен, көрініске қоятын нәрсені, соны қалайдан қалай әйтеуір маған беріп қалды Рахман. Оның кейін ана мына сияқты батарекесі кетіп қапты. Бір уақытта бір қыз жүгіріп жетіп келді. Ойбай аға, ана кілем өзі көрмеуге қоятын нәрсе екен, сізге беретін нәрсе басқа нәрсе екен, оның үстіне ана батарейка кетіп қалды. Батарейкаңды ал, кілемің әне тұр десем, содан кейін телефондап хабарласып еді, Рахман кілем қала берсін, ана батарейканы алып қайтып кел деп. Содан кейін тағы бір екі рет түстім, содан кейін үш реттен кейін енді мен кәсіпке айналдырып бұны неғымайын деп сол тоқтатып тастадым өзім. Бармай қойдыңыз ғой, иә. Жалпы жаңа айтып отырған мақалдарыңыз сіздің өзіңіздің жаныңыздан, өзіңіздің қалтаңыздан шыққан мақалдар ма, әлде халықтың аузында жүрген мақалдар ма? Бұл енді тұтас халықтың аузында жүрген емес, мақал мәтел деген өзі аспаннан түскен емес, адамдар қалдырған нәрсе ғой. Сондықтан бұның негізі бір ұшқыны бар болса, соны ары қарай жаңғыртып, мәселен шығарманың әлгі сұранысы, талабы болады сөйлемдердің. Қазақтың мәселен Серкеш тауын бітірмейтінге құндауын даулатыпты дейтін бір сылтың мақалы бар. Серкеш деген екі жасар лақ қой енді. Соны елсе кетіп серке қойған соң Серкеш тауын бітіресе кімге серт деген сияқты сөйлем жасап кетесіз. Жаңағы айтып отырған мақалдардың да ары жағында ұшқын негізі бар, бірақ соны енді жалғап әкетіп отырған нәрселер ғой. Сіздің бір мынандай бір сөзіңіз бар екен. Ашу үстіндегі сабыр алтыннан қымбат депсіз. Енді мысалы бұл енді жалпы дінімізде де бар, мысалы пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам келген сабыр алғашқы соққыда деген пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам сөзі бар. Жалпы енді сіздің өзіңіздің сабырыңыз қандай және осы сөздердің жанына шариғатпен, дінімізбен, асыл дінімізбен астасып жатуы бекер емес қой енді. Мен өзім өмірде отбасында өте сабырлы адам емеспін. Бірақ енді шығармаға келгенде амалсыз енді ол сабыр сақтамасаңыз жұмыс бітпейді. Ол жаңағы өзіңіз айтып отырған мақал, мына ашушаңның анты болмайды дейді. Ашуын жұтуы у жұтуымен бірдей дейді. Мәселен, ашу ақылдың аяқтаған жерінен шығады дейді. Сонда сабыр, ашу үстіндегі сабыр алтыннан қымбат дегені, осы дін шариғатқа болсын, адамгершілік ізгі ниетке болсын барлығына сәйкес келіп тұрған нәрсе ғой. Қайталап айтсам, ашушаңның анты болмайды. Ашуын жұтуы у жұтумен бірдей дейді. Ашу ақылдың таусылған жерінен шығады дейді. Соған қарағанда өзін өзі ақтап тұрған сөз ғой жаңа сіздің. Жалпы енді мынау сабырдың маңызы туралы таратып айтып бере аласыз ба? Сабырдың маңызы болғанда қазақта сөз бар. Сабыр түбі сары алтын. Сарғайған жетер мұратқа деген бәрі төркіндес келеді. Бірақ сабырдың
тамыры тәтті болғанмен сабағы ащы дейді қазақ. Оған жетіп болғаныңша, неге десең, жаман таяң ат болғанша өзің ит болып боласың дейді. Тай тапқанша таяғың лай болады, ат тапқанша аяғың лай болады дейді. Бір мақсатыңа жетіп болғанша сабырдың сабақ ащы деп отыратыны сол. Ана тамыр тәтті болғанмен, жеміс тәтті болғанмен дейді. Енді біздің өмірімізде енді бұл біздің өміріміз бұл дүниемен ғана бітіп қалмайды. Біздің енді алда күтіп тұрған екінші дүниеміз бар ғой. Сабырдың сыйын біз бұл өмірде алып үлгермесек, Алла бізге келесі өмірде оны нәсіп етуі мүмкін. Нәсіп етеді деген біздің үмітіміз бар, сеніміз бар. Алды артында ойлатпайтын алып ұшқан жастық шақпен ойыннан көрі көбірек ойға жетелер егде жастың арасындағы айырмашылықты білетін дейміз. Ал олардың арасындағы байланыс қандай? Қазақта мысалы сөз бар ғой, жасында байқары жоқтың үлкейгенде айтары жоқ деген. Айырмашылық көп қой. Мәселен, атты жасқа сынат, қызды кәріге сынат, қартқа сынат деп қояды. Оның себебі мына көңілінің қызуы бар, жас мына аттың кішкене ойнақтап тұрғанын тәуір көруі мүмкін. Енді қартқа сынат, қызды қартқа сынат деп тұрғанда қорғасындай салмақты өмірде көріп болған алтын жезі ажырап болып алтыны қалған деген сияқты рухани дүниесінде. Осындай себептен келгенде бұл қарттық деген ауылыңда қартың болса жазылған хатпен тең дейді. Кәрілік тос демей жетеді, жастық қош демей кетеді дейді. Сондықтан жастар көбінесе үлкенге қарап үлгі алғаны дұрыс қой деп ойлаймыз ғой. Енді мына байланыс туралы неге сұрақ қойып отырмын? Жаңағы айттым, жас кезінде байқары жоқтың үлкейгенде айтары жоқ дейді. Енді мынандай бір әңгіме бар ғой, енді біз үлкейген кезде айтамыз, енді жасымыз келген кезде соны істейміз ғой деген бір әңгімелер болады. Бірақ енді оның бәрі адам болар бала ол оның жас кезінен байқалады ғой енді. Сол осы байланыс туралы мен сұрап отырмын, байланыс туралы мысалы. Тура. Бұл қазақтың өзінің мақалы мына статья сияқты ғой енді. Жас күніңнен тәубе алсаң, жасың жеткенше көндігесің дейді. Жасың жеткенде тәубе алсаң, көндігіп болғанша көмілесің дейді. Соның өзі дәлелдеп тұр осы бір ауыз сөздің өзі. Енді сіздің өмір жолыңызға қарасақ, кешегі мынау Кеңес империясының жүргізген бір солақай саясаттың теперішін көрген сандаған қандастарымыздың өмір жолы көз алдымызға келеді. Сіздің де сол жылдарды қалай өткіздіңіз? Мен енді көшпенді қазақтың соңғы сарқытымын ғой. Анау 49 жылы Компартия келгенге дейін, 49 жылы келгенмен 55 жылдарға дейін қалыптасып болған жоқ. Сол көшпенді қазақтың көзін көргендіктен, жаңа айтып отырған үлкендердің сөзін естігендіктен, қымыз ішіп отырғанда шешендік сөздер айтады. Мәселен, мақалдың айтыс түрін айтып отырады әкеміз. Бір шешен мынау екінші адамның арбақ мүйіз сиырларын көріпті дағы, ай Керімбек, мына өгіз мүйізді сиырдың сүті болмайды, сиыр мүйізді өгіздің күші болмайды деген. Өгіздің шыбық мүйіз, сиырдың арбақ мүйіз, қайғайда қу мүйізді қайдан табасың дегенде, жақсы айтасың, еркек дауысты әйелдің ұяты болмайды, әйел дауысты еркектің қуаты болмайды деген. Өзің атағаздай шәңкілдексің, әйелің, абығайың атағыздай барқылдақ деген сияқты осындай сөздер құлағымызда қала берген. Жас күніміздегі осылай өтті. Енді 15 жыл жер аударылып кетіп, мына шекаралық районда жүруге тыйым салды. О жаққа барғанда қара жұмыс істеп жүрдім, стройкада істедім. Күрішшілерге, күріш совхоздары тамақ тасуға, анау мынауға неғып жүріп, сол кезде сөйтіп жүріп, арасында жаңағы шығарма жазып, енді о жақта да көзге түрткі жағдайлар көп болды. Өйткені мына жақтың жаңағы сол жаққа жолдаған үкімет орны о жаққа да құлағына сап қояды. Олар мен тұрған Келінтөбе совхозының парторгы ма, участковый ма, біреулеріне осындай адам деп қоюы мүмкін. Алла нәсіп еткен бүгінгі тәуелсіздігіміз сол жылдардың жүректе қалған сызын жібітіп, қабақта ұялаған кірбіңін жазған болар. Бүгінгі жаймасы уақ күніміз үшін алғысыңызды кімге білдірген болар едіңіз? Әрбір нәрсе Алланың құдіретімен болады. Бір тобынан бөлініп жалғыз кетіп бара жатқан құмырсқаның өзі де Алланың назарында. Сондықтан бірінші Алланың ықпалы болады әрбір іске. Бір оқ атылмай сонша қылышынан қан тамған совет үкіметінің аударылып кетуінің өзі сол құдіреттің күшімен болып отырған шаруа. Енді мына егемендік күнге әлгі аузы жаман төрді былғайды, аяғы жаман төрді былғайды, аузы жаман елді былғайды деген сияқты әртүрлі сөздер айтылып жатты бұрын алғашқы кездерде. Бірақ бұл осы егемендікті
жақсылық көрген жеріңе еңбекте дағы еңіреп жет деп қоятын қазақта бір сөз бар. Еңбектеп жететін, еңіреп жететін жер болып отыр дегіміз келеді ғой енді бұл. Осыдан артық бақытты заман қазаққа ілгері енді кездерде орнамаған. Енді мысалы, егемендіктің қадырын, тәуелсіздіктің қадырын, жалпы бостандықтың қадырын жалпы қазағымыз енді барынша оның қадырын түсінуге тырысып жатыр. Соның ішінде әсіресе мынау сырттан келген, шеттен келген жат жұрттың кәдімгі несін қысымын көрген ағайындарымыз айрықша түсінетін болар деп ойлаймыз. Қиындық көрмеген адам бақытты бағалай бермейді деген сияқты ата жұрт тутыққан, ата-бабасы тутыққан Қазақстанға келген оралмандар Қытайдан болсын, Моңғолиядан тағы басқа шеттерден болсын. Бұлар зарығып, тарығып, Назарбаевтың өзі мына бірінші рет қазақтан президент бізге хан сайланды ғой деп соның өзіне төбелер көкке жетіп келмегендерінің өзі сондай көзқараста болып отырады. Неге дегенде жаңа өзіңіз айтып отырған жат жұрттың қысымын көрген соның кейін енді қанның аты қан ғой енді адамның қазақ деген ұлт деген нәрсе дүниедегі баға жетпес ең биік ең ардақты нәрсе емес пе? Аға енді мынау өңіріңізден көріп отырмыз жақында ғана мынау құрмет орденімен марапатталдыңыз. Мынау сый сияпатыңыз құтты болсын. Жалпы енді осының өзі біздің мына кешегі тәуелсіздігіміздің 25 жылдығына арналған салтанатты жиында табыс етілді. Осының өзі сіздің мынау кешегі анау 90 жылдардан бергі, 80 жылдардың ортасынан бергі еңбегіңіздің бір еленуі деп түсінемін мен. Адам қиындық көрген соң, рухани соққы көргеннен кейін әлгі әл жетпеген ақиратшыл болады, болмаса әлгі жаны қысылған Құдайға жалына деген сияқты өзі өте құдайшыл болды отбасымызбен. Еңбегімізге қарай қазір мына осы 12-ші санда жұлдыздың 10-ші романымның алғашқы тараулары басылды мінекей шықты. Сонда 10 роман жазып отырмын, әңгіме повестерді қоспағанда 25-26 барлық кітапты қосқанда. Сонда әр жыл сайын бір кітап шықты деген сөз. Енді еңбегімізге қарай жазушылар одағының төрағасы Нұрлан Оразалин ұсынған әрине, ол кісіге рахмет, енді ол кісіге де Құдай ықпал салған шығар көкейіне. Сонымен Назарбаев өзі қол қойған жаңағы мінез крешкасы менен тапсырылды әне күні бұған енді сол алдыменен сол енді жаратушы Алламызға екінші осы егемендік елдің мынау құрметі президентіміздің осы жақсы басқарып барлық нәрсені орнына қойып отырғандығынан деп түсінеміз. Өзіңіздің алтын уақытыңызды бөліп біздің студиямызға келіп өзіңіздің мағыналы да ойлы әңгімелеріңізді ортаға салғаныңыз үшін сізге Алла разы болсын дейміз. Алла деніңізге саулық, отыңыздың басына амандық берсін. Сіздер маған рахмет айтудың орнына мен рахмет айтуым керек. Неге дегенде бұл өзі егемендіктің жемісі мына асыларына деген орын. Бұл ұрпақтарды, талай ұрпақты тәрбиелеп жатқан орын, құдайшылыққа, жаңағы дін исламға мойын бұруға соншалық шексіз еңбек етіп жатқан сіздер болғандықтан күнде көріп отырамыз. Сондықтан біз сияқты мәселен осы кісі бірінен айтады ау деп шақырған дарыңыз үшін біз де үлкен ырзашылық білдіреміз. Біз рахметті біз айтуымыз керек. Алла разы болсын. Құрметті көрермендер, осымен бүгінгі хабарымыз өзінің мәресіне жетті. Естеріңізге сала кетейік, студиямыздың бүгінгі қадірменді қонағы болған белгілі жазушы, халықаралық Алаш әдеби сыйлығының және құрмет орденінің иегері Жанат Ахмади. Емен жарқын әңгімеміздің басында келесі кездескен шағайын.